Құрметті оқырман, біз осығанға дейін Санжар Керімбайдың Қуыс кеуде кітабын аяқтадық. Ол жерде сіздерге пайдалы болар деген ең маңызды, ең қажетті деген үзінділермен сіздермен бөлісуге тырыстым. Енді сіздерге Отбасы хрестоматиясы ұсынған Әлдеден эпосқа дейінгі кітабынан алынған қиссаларды оқып беретін боламын. Қисса сүл әнбия. Қазақ сахарасында өткен ишан қожалар жас балаларға ең алдымен қиссаларды, аңыз хикаяларды үйреткен. Көгілташ, Қарнақ медреселерінде оқыған шәкірттер Рабғузидің қисса сүл әнбиясымен танысты. Бұл үрдіс 1000 жыл бойы жалғасып келді. Олардың сыр мен батыс арқа өңіріндегі көрнекті өкілдері Шораяқтың Омары, Мәшқұр Жүсіп Көпейұлы, Тұрмағанбет Ізтілеу, Шегебай Бектасұлы, Қашаған Күржіманұлы, Нұрым Шыршығұлұлы, Сәттіғұл Жаңғабылұлы, Сүгір Бегендікұлы Құран қиссаларын жыр өлең түрінде шығарып, халыққа таратты. Соның арқасында қарапайым халық Құранның мазмұнына жетік болды. Өнеге шашқан жыршылық, Құдайға бұл да құлшылық деген сөз осыдан қалса керек. Адамның жаралу қиссасы. Ұлық Алла ешқашан ештеңеден жаралмаған, әуелде бар зат еді. Әлемнің іші де, тысы да бір өзі. Әлемнен бөлек демес, бірге демес, құпия қазына болатын. Тәңірі тағала түр-түсі, шет-шегі, бет-келбеті, салмағы, мекені болмайтын мәңгілік құбылыс. Құдай өзінің құпиясын ашып, рухани қазынасы мен шарапатын 18 000 қаламға тарату үшін өзіне орынбасар жаратуды ұйғарды. Сол кезде тау-тас, орман ағаш, от, су, аспан, жер барлығы адамды менен жаратса екен деп таласты. Мен биікпін, менен жарат, деді тау. Мен әзизбін, менен жарат, деді алтын. Мен тасқымын, менен жарат, деді су. Мен дүлеймін, менен жарат, деді жел. Мен күштімін, менен жарат, деді от. Мен асқақпын, менен жарат, деді аспан. Мен жұмсақпын, менен жарат, деді ағаш. Мен қаттымын, менен жарат, деді тас. Сөйтіп барлығы таласып жатқанда жер ғана сынықтық танытып, мен мақұлық атаулының табанның астында жатамын. Ұлық Алла орынбасарын мұндай қадірсіз заттан жаратпас. Түбім топырақ, бүкіл күл қоқысты маған төгеді, маған көмеді, лас суды маған төгеді. Сөйтіп барлығы таласып жатқанда жер ғана сынықтық танытып, мен мақұлық атаулының табанның астында жатамын. Ұлық Алла орынбасарын мұндай қадірсіз заттан жаратпас. Түбім топырақ, бүкіл күл қоқысты маған көмеді, лас суды маған төгеді. Мен бұл құрметке лайықты емеспін, деп ойлады. Сонда Алла тұрып: әй тау, сенде бір мін бар, тәкаппарсың, кішіреуді білмейсің. Алтын, сенде бір мін бар, баяның жоқ, сыртың жылтырақ, ішің қалтырақ. Су, сенде бір мін бар, тасығанда өткел бермейсің. Жел, сен тұрақсызсың, мінезің құбылмалы. От, сенің мінің қатыгезсің, жанғанда жақсы мен жаманды айырмайсың, жан жағыңды жайпап кетесің. Аспан, сенің мінің мақтаншақсың, өзіңнен басқаны көз кірмейсің. Ағаш, сен әлсізсің, сынақта сынып кетесің. Тас, сен мейірімсізсің, жақынға жылуың жоқ, деді. Сосын жерге қарап: адам тәнін сенен жаратамын, сен кішіпейілсің. Менің ең жақсы көретін мінез құлқым осы. Бүкіл тіршілік иесі саған тәуелді болады. Мінезің ауыр, сабырлы. Қойның толған береке, алтын күміс ас ауқат түгел дерлік сенен өніп шығады.
күллі мақұлық нәжісін саған төксе де, сен одан хош иісті гүл шығарасың. Лас су жерге сіңіп, тәтті бұлаққа айналады. Жасаған жақсылығыңды міндетсіну сенде жоқ. Адам сенен жаралып, өлген соң саған оралады. Адам ұрпағы тірісінде неғұрлым саған ұқсаса, соғұрлым менің алдымда қадірлі болады, деді. Осы кезде қара жер Алладан дат сұрады. Я, жаратушы ием, адамды менен жаратқаныңа қарсы емеспін. Олар қанша мыңдап жерленсе де, мен олардың денесін шірітіп, тәндерін топыраққа айналдырамын. Бірақ адам баласы ғапылдықтан күнәні көп жасайды. Олар өмірден өткен кезде, менің қойныма таудай күнәлар арқалап келеді. Сонда олардың ауыртпалығын кім көтереді? Жасаған қиянаттары мен зорлық зомбылықтары менің де арқама батар, деді. Қара жер, қайғырма, мен шебер Алламын. Олардың күнәсін жойып, саған салмақ салмауға құдіретім жетеді. Мен адам ұрпағына Құран түсіремін. Марқұм болғандардың ұрпағы әруақты еске алып, оларға Құран оқытып, артынан дұға ететін болса, олардың күнәлары жойылып отырады. Сонда саған да артық жүк түспейді. Мұсылмандар әруақтарды ұмытып, оларға Құран оқуды тоқтатқанша осылай жалғаса береді, деді. Қара жер сонда барып тыныш тапты. Қазақтардың әр аптаның бейсенбі жұма күндері 7 шелпек пісіріп, әруақтарға Құран оқытатын салты осыдан қалыпты.